Сәлем, достар! Ордадан сәлем каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен, Алуа. Қалайсыңдар, менің достарым? Бүгінгі көңіл күйлер Супер достары Алуаның. Ордадан сәлем каналының супер достары, барлықтарыңа сәлем. Бүгін бізде Алуада 24 сағат анасымен бір бөлмеде өмір сүру ма? Жоқ, 24 сағат Бірге дегенде болу. Бір бөлмеде 24 сағат бойы бірге болады. Яғни енді 24 сағат. Челлендждің аты 24 сағат бойы анамен бірге бір бөлмеде болам дегенмен, бірақ біз кемі 2-3 сағат қана боламыз бір бөлмеде, себебі 24 сағат бойы бірге болу мүмкін емес қой, достар, иә? Сөздің шындығы. Енді, достар, біз бүгін осы бөлме, яғни Алуа мен інісі Асланның бөлмесі, яғни бұл жақта барлығы екеуінің заттары, киім-кешектері тұрады. Бірақ, достар, бірінші біз шашылып жатқаннан бастамаймыз. Бірінші ойыннан бастаймыз. Мен өйткені бірден Менің кішкентай кезімнен бастап, біздің кішкентай кезімізде ойнайтын ойын бар, адамзат деген. Яғни параққа жазып, адамның, заттың, тамақтың, овощ, фруктының, қаланың, сосын Кино. жануарлардың, Кино. солардың бас бір әріп айтамыз. Яғни сол тез-тез жазып бітіп, кім бірінші болады, сол стоп дейді. Сосын көреміз. Ал Соңында очколардан кім жеңеді, ұпайдан, сол жеңімпаз болады. Жеңімпаз, тоқта, жеңімпаз адам жеңілген адамға давай бір наказание берсін. Ол Жоқ. Міне. Жеңген адам жеңілген адамға осы бір күн бойы, осы ертеңге дейін иә дейді. Жеңілген адам жеңген адамға. Давай осы видеоны бітіргеннен кейін уже 24 сағат бойы жеңілген адам, ой, жеңген адам, жеңілген адам, жеңілген адам жеңген адамға иә дейді. Дұрыс қой енді, жеңілген адам жеңген адамға иә дейді. Иә. Осы челлендж біткеннен кейін. Ал, достар, мен бұл мен, мысалы, бір тапсырмамызды айтып кетейік, екеуміз жеңсек ше, бір біріміз жеңсек. Мен, мысалы, мен жеңсем, мысалы, Сулифамен бастаймыз, адамзатты кім әріппен айтатын. Деп сен сөйлеп отырсың. Жай сен сөйлеп жатқаның ғой. Сосын, достар, не істеймін? Мен, мысалы, жеңсем, мен жеңсем, осы сен осы видео біткеннен кейін 24 сағат сен маған иә демейсің ба? Сол кезде мен жеңсем, саған барамын да, папаның киімін киесің да, барып мусор төгіп келесің дейтін едім. Ал сосын бүйтетін едім: папаның киімін киіп, Тартып тартып не болды? папаның киімін киіп, барып мусор ақтаратын деймін. Қуып кетеді кейде Алла осылай. Ал ендеше видеомызды көп созбай бастайық. Достар, менің видеом ұнаса, соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды көп созбай, 6, 7, 12, біз бастаймыз. Өзіміз жейтін заттарымызды алып алғанбыз. Осындай бір пачка дән алып алғанбыз. Қара пакетке, бұл құпия, оны жейтін кезде айтамыз. Ойпырмай. Су кәдімгі обычный. Сосын шемішке. Су ішетін стаканымызды Аслан алып кетті жаңа. Оны қалай ішеміз енді? Ауызбен ішеміз. Ауызбен. Немесе қолымызға бүйтіп қойып тұрамыз соны. Бөлмеден шығуға болмайды иә бүгін. Мынау енді Аслан, кім, Алуаның шкафы, яғни. Мама, бұны көрсетпеймін. Мен бәрін көрсетпеймін, бұны бүкіл. Мынаны көрсетпеймін, именно осыны көрсетпеймін. Бұның іші бардак болып жатыр, достар. Иә, бардак, бардак көрейік та, достар, бардакты көрейік та. Бірақ мына екеуінің ішін көрсетпеймін. Бардак болып жатыр. Қызық, иә, бардак болып жатыр деп ұялмай тұр, бардак болып жатыр. Енді соны 2 сағат, ақыры 3 сағат челлендж түсіргеннен кейін соның ішін жинап тастамайсың ба? Бірінші, Осы бірінші челленджді ойын ойнаймыз. пайдаланып. Иә, енді Достар, бірінші ойын қараңдар, ойнаймыз ғой, көрсете бірақ ойын ойнап болғаннан кейін Көрсете салайын да, давай. Міне, қараңыздар. Менің бірінші сурмамның несі бардак. Көрдіңіздер ма? Мынандай бардакты көрдіңіздер ма? Иә, бұның бұл жерге Асланның қолы жетеді. Қанша жинап қойсаң да, бұл астын, үстін, сурмасын бәрін шашып тастай береді. Мына жақта ештеңе жоқ. Ананың ішінің бәрін босатып тастадық, ішіндегі заттарды бәрі. Құпия болсын бұл. Аш. Ашпаймын. Ашпаймын. Босай. Давай, мама, ойнап болғаннан кейін жинайтын кезде. Иә. Жоқ, мынау міне. Бардақ. Бардақ па, достар? Дым бардағымыз ғой, иә. Аздап бардақ қой, дым. Күшті. Реттілігі жоқ. Өзіме ұнайды. Ойбай, өзіме ұнайды деп қалдым. Ал мақұл, ендеше біз көп созбай не істейік? Ойынымызды ойнайық. Мама, андай екі ойын ойнаймыз. Қандай? Банкада мынаны мысалы мен қазір стакан алып келе салайын. Мына бір ойын ойнаймыз деп бөлмеден шығып кеттім. Кішкене болсын да. Ал мына жақта біздің бұзық келді. Ал бірақ біз есікті құлыптап алдық. Ашпаймыз. Ашпа, ашпа. Құлыптадым. Қатырасың ба? Сен ашпағаныңа қарамайды ғой. Ойбай. Ойбай. Мына бұзықты кім шақырды? Ойбай. Достар. Әні. Бер, бер, бер. Бәрін беріңдер. Маған бер, бер дейді. Бұл тек бер, бер дейді. Бір штукын аузыма. Қай барым? Ал сен ана жастықты ал. Асланның несін жап шкафын. Аяқпен теуіп жабады. Біздің шкаф сондай. Андай қоя салады біздің аула. Ауланың үй жинаған осындай біздің. Көспейміз ол. Сендер де достар сөйтіп жинайсыңдар ма? Үйлеріңді үй жина десе. Қыздар әсіресе. Алуамен қатар қыздар. Не істейміз болса енді парақ, ручкаларың дайында, жаңа ойынды ойнайық. Мен бірінші мына карандаш жоқ. Қай карандаш таңдайын? Мынаны таңдаймын. Достар, біз бастаймыз. Мен бірінші сулифамен. Жазып алайық та. Сен тұрып тұра жүрсей. Қалай? Не деп жаз? Адам. Зат емес па бірінші? Бірінші зат емес па? Жануар, адам бірінші. Адам, зат, жануар. Мен сол қолмын ғой. Фрукты, овощ. Достар, кім солақай, сол комментарий жазып кетіңіз. Фрукты, овощ, сосын адам, зат, жануар. Кино. Тамақ па? Не, тамақ. Тамақ. Кино деген жоқ, оны таппайсың ба? Зат. Қала, қала. Иә, қала. Зат. Қала, сосын очко. Жан. Жан. Тоқта не? Фрукт, овощ. Сосын тамақ, қала, очко. Тамақ. Ой. Ой. Сегіз. Содан кейін қала. Оң қолмен жаза берші, ема? Ой, мен оң қолмен жаза алмаймын. Қала. Ош. Сол қолмен жазып отқан түрің ғой. Достар, күшті ғой, Мынауың күшті болды, адам дегеніміз. Қисық, мисық. Сол қолмен жазсам. Достар, мен күттіңіздер, мен сол қолмен жазсам осындай. Асықпай жазсам. Ей! Болды, достар. Сулифа ма? Ая, Сулифа. Тоқта, мен оң қолмен жаза кетейінші. Сулифа, Сулифа, Сулифа. Ей, оу, бейби, I like you. Қандай әріп? Қазір ойнайын. Тоқта. С ма? Иә, С. Стоп. Тоқта. Не тоқта? Болды, стоп жазбайсың. Болды. Адам. Адам. Сен фрукт жазбапсың. Иә, фрукт жоқ. Сенде де жоқ қой. Бар ма? Менде де Самат. 5 па? Иә. Зат. Зат, сағат. 5. 5. Жануар. Сауысқан. Құс қой. Бәрі ғой заты жануар ғой. Сілеусін. 10. Фрукты. Жоқ. Сарымсақ. Не ол сарымсақ? 15 алам. Сарым. Тамақ. Самса. Сорпа. 10. Қала. Сексеуіл. Өзінің ауылын жазып қойыпты. Не? Сингапур. 10. Тоқта. 20, 30, 40. Тоқта. 20, 30, 40. Менде 55 ұпай. Менде 40. Достар, мен жеңдім. Келесі мен айтам ба? Д. Жында Д емес. Мама басқа әріп тапшы, мен Д-дан басқа білмеймін Д. Боши Д. Сен бүкіл біліп тұрсың ғой. Фрукты да жоқ, Д-дан басқа. Стоп. Не қарап тұрсың? Сен вообще жазбапсың ғой? Дәурен. Біреу бар Дәурен. Данелия. 10 ұпай. Сен де 10 қоясың. Зат, доп, 15. Жануар, динозавр, 15. Фрукты, дән, 15. Тамақ, дапанжи, 15. Қала, Дели, 15. 30, 60, 75, 85 достар. 50, 10. 10 деген. Айтыл, осымен бітеміз. Мен жеңдім ғой почти. А. А? Ага. Жануар. Фрукт. Адам ысылатын тамақ жоқ, достар. Неге? А, я, менде бар, менде бар. Қала. Стоп. Стоп. Бүкіл жаздым. Асқар. Айзере. 10 ұпай. Зат. Зат жоқ. Алтын. 15 ұпай. Сенде жоқ па? Иә. 0 ұпай. Жануар. Аю. Аю. 5. Фрукты. Алма. Алмұрт. 10. 10. Тамақ. Алма бәліші. Асбұршақ. Не ол? Кім асбұршақ сорпа ма? 10. Қала. Алматы. Астана. 10. Тоқта. 20, 30, 40, 55. Тоқта. 60 менде, достар. Бұл ойынды біз... Тоқта, мен саналайын. Қалай 65? 65? 45 қой. Құма 10, 10, 50, 50, 60. Ауру 10, 20, 30, 40, 45 қой. Фуля 10, 50, 60 деймін ғой. Ал санауды да білмейді екен ол достар. Мен білемін. Есеп шығарсақ 115. 115-ке 85 қоссаң 200 ба? Менде 200 ұпай, достар. Ал менде тоқта. 95. Мен жеңдім, достар. Жалпы Біздің челлендждің бәрінде мен жеңіп жатырмыз. Алуада енді басқа Алуаның қатарындағыдай блогерлер сияқты бар. Аружан сол деген батылға бүкіл челленджге шықса сол жеңеді ғой. Жоқ. Алуада өзі қатарлы қасында я інісі, я ағасы, я сіңлісі, я тәтесі жоқ та. Постоянно менімен ойнайды. Інісінің түрі мынау әлі кішкентай, 1,5-да. Сол себепті біз үйде екеуміз ақ боламыз. Папам жұмыста, сосын біз екеуміз ойнаймыз көбіне. Ма. Енді әділетті ма, әділетсіз ба білмеймін енді. Үлкен баласы мен жегіп кете беремін енді достар. Айып етпейсіңдер, Алуаның түрі анандай болып қалады арасында. Сөйтіп тілін шығарады біздің Алуа апай. Дейді. Бұл ойын аяқталды. Енді келесі. Енді келесі ойын бізде тілегімді орында ойыны. Мына стаканды аласың, баланы қуып жібересің. Сосын барасың да, оны алысқа қоясың, стакан барасың да. Болады. А? Айтсай дұрыстап. Стаканды қоясың, тілегіңді айтасың. Мысалы мен Ламборджини деймін ба? Түспеді ма, алып бермейсің. А, ішіне салу ма? Иә. Қаламдарды. Иә. Мынау біздің аула, двор, достар. Мынау біздің көрші домдар. Қызылорда қаласында тұрамыз, осындай үйде тұрамыз деп па. Ал, келесі ойынды ойнаймыз. Короче, тілек айтады, қалам саламыз, салынса салынды, тілек орындалады, салынбаса тілек орындалмайды. Ендеше кеттік. Түсірсей? Түсірдім. Шкафым жинадайын деп отыр, ойнаймыз достар. Айтты, өзің айттың. Достар, айтты, я? Айтты, я? Анау Тұрын қарашы. Неден жеңсе, сосын жетсе, анау не істейді де? Істейді. Ана бұзықтың істеп жатқанын ғой. Алуаның әліппесінің бәрін құртты. Мә, мыналарды алда ойнаймыз. Мә. Баланы қуып жібер бар. Менде 3 ақ не берді. Ал. Менде 4. Қазір саған да беремін. Достар, біз жаңа ойынды бастайын деп жатырмыз. Достар, мен Сулифамен шешеміз. Ой, мама, ол ойыннан емес, давай осы ойыннан кім жеңеді, сол кім жеңеді, сол жеңілген адам жеңген адамға я дейді. Бір күн бойы. Сулифа, Сулифа. Ой! Давай. Сен бір қалам. Отмена бар. Отмена бар. Отменаның түрі бар. Аслан, былай кет. Былай тұр, біз ойнайын деп жатырық бүйтіп. Чу-чу дейін деп жатыр. Былай тұр. Алдап шығар жібереміз да, достар. Сенде де төртеу бар, менде де төртеу. Менікі қайда? Өзімде бүкілі бірдей да, мама да Алса болады ғой. Иә! Стакан жақындатып қоямыз. Қойды ғой, одан полға қоямыз. Достар, қазір мен мұны мамама көрсетемін. Қиын-қиын тапсырмаларды қоямын. Сол егер түссе. Достар, комментарияға Алуа ақымақ деп жазып кетіңдерші. Қазір мама, сен барасың, папаң киім киесің, иә, киесің ғой. Сосын барасың да, үстіңе дым кимейсің да, папаның футболкасы мен шортигін киесің да, үстіңе дым кимейсің. Сосын барасың да, мусор бар ғой үйде, иә, подъезде, соны аласың да, мусор төгіп келесің. Егер түссе екен, достар. Түссе төгесің. Болмайды. Оши. Достар, дайынсың ба? Иә. Папаның. Сала алмайсың сен бәрі. Папаның футболкасы мен шортигін киіп, аяғынан. Я дедік қой, болса енді. Етік кимейсің, шлюпка киесің. Қойшы. Қуат. Арасында өстіп. Сол заданиені өзің істейсің. Ертең сен маған, короче, бүгін сен маған Түскі асқа да, обедке де, ужинға да роллтон алып бересің. Егер түссе. Достар, аумин деп кетіңіздер. Бошы. Болып кетті. Менде бар, сенде жоқ. Мынау түссе, Алла бүгін осы бөлмесінің барлығын жинайды. Достар, түсті. Тоқта, болды. Тоқта. Отмена ма? Иә, отмена. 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 3 рет отмена. Сол отмена и потом өзің жинайсың. Менің полкаларымды. Достар, мына жақпен лақтырайыншы. Сен де жақында лақтырдың ғой, иә? Осылай енді. Достар, Алла сұрамады, отмена болған жоқ. Яғни қазір осы челлендж біткеннен кейін Алла өзінің бөлмесін бәрін жинайды. Қазір челлендждің ішінде де ойнайды, жинайды ғой айтпақшы. 24 сағат бойы маған бір бөлмеде бол деген челлендждің ішінде Алла өзінің бөлмесінің шкафын, інісінің шкафтарын бәрін жинайтын болады. Сен оны айтқан жоқсың. Осы бөлмені дедім ғой жалпы. Ішіне бәрі кіреді. Енді Алла қазір кешкі тамақтың ыдысын жуады. Соңғы неміз қалды. Соңғы емес, менде екеу. Болса енді. Отмена. Менікі түскен жоқ қой, менікі отмена. Жоқ, жаңағы. Ол өтіп кетті. Отмена емес. Онда сен маған ше суретін де салып бермейсің, ойыншығын да алып бермейсің, кәдімгі Ламборджини алып бересің. Егер түссе. Жоқ, фломастер берші. Ламборджини алып бересің. Еш жатпас. Армандапсың Ламборджиниді. Так, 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 не айтсам екен Аллаға, не айтсам екен Аллаға. Қандай задание айтсам екен? Мен емес. Мен кінәм жоқ. Қимай. Иә. Жақындатып қойып, бүйтіп сала саламыз ғой. Болмайды, сенікі арманды айтқан жоқсың. Айта саламын ғой, салынды. Айтпайсың, бірінші айтып барып салуың керек. Дұрыс емес анау, саналмайды достар. Айт, саналмайды. Уә, саналады достар. Жақындап жоғынан өйт. Дым, задание жоқ. Мен задание толып тұрған жоқ па, менде көп тұр. Кеше жуылған кірдің бәрін жинап бүктейсің. Жақындап жоқ жатсың ғой. Сен жақын, ана араға дейін барып отырсың ғой, ештеңе жатқан жоқсың. Саналмайды. Достар, менің миымда тұрған задание, сен маған 500 теңге бересің. Ақша жоқ болса да. Жаным, сен мына жерден лақтырдың, е? Жерде тұрдың. Жақындамайсың сен. Әйтеуір бересің. Лақтыр бош, түсе бересің. Түспе. Дәл қазір осы көрермендердің көзінше бересің 500 теңге. Иә. Ал сонда видео біткеннен кейін алып қою жоғынан. Иә. Уәде түссе. Сен сұрамайсың ғой, мен 100% гарантия ол. Босай, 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 көрейік. Ой, бош алла уақыт алмай. Ой, мен сені ұнамаймын ба? Достар, қолдап кетіңіздер. Лайк баспай жатсыздар. Сосын маманға ғана, маманы ғана қолдаватсыздар сіздер ше, мен емес. Комментарияға мама деп жатқан шығарсыздар. Мен қолдаңыздар. Мен ғой. Бір тілегім түсіріп алып та менің миллион тілегімді айтсам. Достар, біз қазір дән жейін деп жатырмыз. Біз жейміз, сендер жемейсіңдер. Қарнымыз ашып кетті. Ойын ойнаймыз деп қарнымыз ашып кетті. Ертеңше маған мамам 24, ой, бүгін мамам маған 24 сағат бойы жат челлендж түсірем. Сосын барып сен маған жоқ дейтін челлендж. Бірден көресің. Есікті құлыптағаннан кейін сұрамады ғой. Лақтыра салған, не? Біз дән жеп болдық, суымызды да ішіп болдық. Ендігі кезек ойын ойнау. Айнап келіп ойын ойнау дейді енді. Кетші. Ендігі кезек Алуа шкафтар жинайды. Дұрыс емес пе, достар? Айтыңдаршы. Сондай мынау үйеншік қой. Кім осындай үйеншік? Мен үйеншікпін, мама. Қойшы. Құдайдың өзінің шкафының ішін жинағысы келмейді. Қойшы, мама, жинай салшы. Жинамаймын. Еріншекпін деймін. Жалқаумын деймін, ұйықтаймын. Ха, мен қазір ұйықтаймын. Жетісіп қалыпсың. Ұйықтаймын. Маған суырма деген жоқ, зато суырманы жинамаймын. Өзімнің мінемін. Бұл десеңе. Әні, киімдер түсіп жатыр. До того киімдер түсіп жатыр ғой, мына қарасаңдаршы, ойбай. Әкеледі де тыға береді. Орап-орап ше. Мен ше бүйтемін ғой, қарасаңызшы. Достар, мен мысалы бұтымнан шештім ба, бұтымнан шештім ба? Естем да, лақтыра саламын, жауып кетемін. Естем. Зато күшті болып тұрады. Зато бүгін соның бәрін жинаймыз енді. Анаған қара тіміскілеп. Бош алу. Жинамаймын. Баста. Достар, надоелым шығып кетеді же осындай. Жинағанды көр. Не қарайсың? Лайк бас, комментарий жаз. Тезірек істеймін. Жазбайсың ба, лайк баспайсың ба? Сендер супер достарым демеймін, түсіндіңдер ма? Сендер. Главное, подписать етіңдер, достар. Достар, менің үшінші сұрағым. Үшінші сұрағым. Достар, мен міне болдым. Достар, мен болдым уже. Достар, бүгінгі видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, міндетті түрде арнаға тіркеліп кетіңіздер.